Асар Үме қайырымдылық қоры 3 жыл бұрын өз жұмысын бастаған. Осы уақыт ішінде 500-ден астам адамдарды баспанамен қамтамасыз еткен. Асар жолы жобасы аясында ұйымдастырушылар еліміздің барлық қалаларын араламақшы. Басты мақсат мұқтаж жандарға көмек көрсету. Тек тұрғын үй бойынша ғана емес, жалпы қолдап, жарқын болашаққа деген үміт сыйлау. Өте үлкен жетістіктерге бірге елмен халықпен жеттік. Осы жобаның арасында біз 30-дан жуық отбасы үйлімен, көп балалы отбасылар үйімен қамтамасыз еттік. Және де тағы да 30-35 отбасыдай жаңағы кішкентай балаларға біз біліммен көмек бердік, білімге бауладық. Және де сол отбасылардың ішінде бізде негізінде өздерінің кіші гірім бір кәсіптерін домалатын отбасылар бар, соларға да арғаттай дамытуға көмек көрсеттік. Сонымен қатар осы халықпен, елмен бірге біз деген бір 300-ге дейін 280-300 миллион теңге жинап шықтық. Асар Үме қайырымдылық қоры қазіргі таңда 10 қаланы аралаған. Асар жолы жобасы аясында әр қалада форум жүргізіледі. Біздің қаламыздағы форум 3 қарашада өткізілетін болады. Оның барысында ұйымдастырушылар көмекке мұқтаж топтардың мәселелерін шешуге тырысып, қолдау көрсетпекші. Жасұлан Заманбек, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ6, телеарнасы.